Қарағанды аймағында су басу қаупі бар 6 аудан жіті бақылауға алынды. Бұл туралы төтеншеліктер облыстық әкімдікте өткен шұғыл селекторлық жиын барысында мәлімдеді. Бұқаралық ақпарат құралдары қатысқан отырыста әр ауданның құтқару қызметінің басшылары онлайн режимінде журналистердің сұрақтарына жауап берді. Қазір Қарағанды облысына қарасты Бұқар жау, Абай, Шет, Асакаровка, Нұра аудандарын су басу қаупі бар. Бірақ әр аудандағы ауылдарды 24 сағат бойы бақылап отырған төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері халыққа орын салынғаудың қажеті жоқ екендігін айтты. Биыл өздеріңіз білетіндей Қарағанды облысында жылдағы мөлшерден 2 есе қар көп түсті. Сол себепті де су басу қаупі артып отыр. Қазір қар көп түскен Қарқаралы, Приозерск, Ұлытау, Шет аудандарында қар түгелдей еріп болды. Біздің қызметкерлер күн сайын су қоймаларын бақылап отыр. Барлық мәліметтер фото видео түрінде келіп отырады. Қардың күрт еруіне байланысты облысымыздағы ішкі істер органдары, құтқару қызметі мен азаматтық қорғаныс саласы кез келген апатқа сақадай сай тұр. Жедел құрылған арнайы топтар бұзылу қаупі бар деген су қоймалары мен тоғандарды толық бақылауды ұстап отыр. Шұғыл өткізілген селекторлық жиында аудандардың жай-күйімен танысып жүрген облыс әкімінің орынбасары Андрей Ляпинов та онлайн байланысқа шығып, өңірлердің қазіргі жағдайын баяндады. Мен су басу қаупі бар деген аудандардың барлығын аралап шықтым. Қарқаралы, Шет аудандарындағы жағдай біршама тұрақталған. Қазір ерімеген қар 30%. Енді тек тоғандар мен өзендердің еруін күтіп отырмыз. Айта кетейік, соңғы 2 күнде жауған жаңбыр мен күрт еріген қар суы Шет ауданына қарасты Ағадыр кенті мен Қарқаралыдағы Нұркен ауылдарын біраз әбігерге салған болатын. Төтеншеліктер аталған ауылдардағы қазіргі жағдайды қалыпты деп бағалап отыр. Су басу кезінде эвакуацияланған халық су деңгейі түскен соң өз үйлеріне қайта оралған. Бірақ әкімшілік тарапы сәуір айының алғашқы 10 күндігінде күн жылынып әлде болса су тасу қаупі бар екендігін ескертеді. Шанайдар Майкен, Олжас Ғаппасов, Тастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы.